Оңтүстіктегі оңды істер. Елдің әлеметтік экономикалық даму деңгейіне көз салсаңыз, бір шама табыстарға қол жеткенін аңғаруға болады. Әсіресе облыс өнеркәсібі мен ауыл шаруашылығына инвестиция тарту мәселесі сәтімен жүзеге асып келе жатқанына ел куә. Елбасы жолдауында белгіленген мақсаттар мен міндеттердің іске асырылуы, облыс экономикасын өрге сүйреген локомотив жобалар мен оның орындалуы барысы қай деңгейде. Инвестиция тарту бойынша оңтүстік Қазақстан облысы бірінші орында. Нақты деректерді сөйлетсек, 2017 жылдың 10 айында облысымызға 266 миллиард теңге көлемінде инвестиция тартылды. Бұл 2016 жылғы көрсеткішпен салыстырғанда 22%-ға көп. Жыл басынан бері шетел инвесторларымен 50-ге тарта іскерлік кездесулер ұйымдастырылып, түрлі бағыттағы жобалар мақұлданды. Атап айтқанда, Германия, Израиль, Қытай, Түркия, Біріккен Араб Әмірлігі, Иран, Ресей, Франция, Швейцария, Армения және өзге де мемлекеттердің өкілдері түстікке арнайы келіп, аймақтың инвестициялық потенциалымен танысты. Келіссөздер нәтижесінде Біріккен Араб Әмірліктері медициналық бұйымдар мен дәрілік заттар шығаратын зауыт салу, Ресей мен Евробес стандартына сай жанар жағармай өндіретін мұнай өңдеу зауытының құрылысын бастау жөнінде келісімдерге қол қойылды. Мұнан бөлек, қытайлықтармен бірге биоэталон және фосфорттың айтқыштарын шығаратын зауыт, күн электростанциясының құрылысын жүргізу жөнінде келісімдер жасалды. Бұл нақты іске асатын ірі жобалар болмақ. Ал алдағы уақытта оңтүстіктің әлеуетін аңғарған өзге де инвесторлар түстікке ат басын бұрады, ауқымды жобаларға қаражат салады деген сенім басым. Облыс әкімі Жансейіт Қан Сейітұлы бұрын дипломатиялық қызметтер жасаған. Соның нәтижесі болу керек, біздің қазір оңтүстік өңірінде шетелден келіп жатқан инвесторлардың саны көбейіп жатыр. Соның бір мысалы ретінде біздің оңтүстік арнайы экономикалық аймақта біздің кәсіпорын Түркиямен біріккен кәсіпорнымыз. Біздің кәсіпорнымызды облыс басшысы әр уақытта келіп біздің жұмысымызбен танысып отырады. Және де біздің осы өндіріп жатқан қазіргі өнімдеріміздің бұдан да жоғары сападағы кілем өнімдерін шығаруды бізге тапсырма қойды. Өйткені бұл Түркиядағы өндіріс өте жолға қойылған, ал енді біздің елімізде қазір орташа халыққа арналған кілем өнімдерін шығарып жатырмыз. Және де осы шығарған өнімдерімізді тек қана ішкі нарықта емес, қазір шығарған өніміміздің 35%-ын шетелге экспорттап жатырмыз. Оның ішінде мына үлкен ірі халықаралық Швецияның IKEA компаниясына арқылы біз Ресей, Германия, Англияның сауда нүктелеріне шығарып жатырмыз. Одан бөлек мына Францияға, Ресейге, Қырғызстан, Тәжікстан, Әзірбайжанға біз өнімдерімізді экспорттап жатырмыз. Жалпы өңір басшысы бізге келген уақытта, әр уақытта мынау ұлттық қолөнерімізді ұмытпау туралы, жаңағы қалып бара жатқан бұрынғы мынау киіз басу, болмаса жаңа қол кілемдерін өндірісін жандандыру туралы идеялар беріп жатыр. Сол идеялар өте бізге ұнап, қазіргі кезде біз осы ауылдық жерлердегі жүнді қалай пайдалану, одан қалай киіз өндірісін жолға қою және де мынау қол өнер, яғни қол кілемдерін өндірісін жолға қою жөнінде біз қазір жұмыс жасап жатырмыз. Оңтүстік Қазақстан аграрлы облыс. Шыбықты жерге теріс қадасаңда тамыр алатын өңірдің ауыл шаруашылығы инвестиция салуға қолайлы екендігін ескерген облыс әкімі Жансейіт Түймебаев сөзден нақты әлдеқашан іске кіріскен. Бірер құрғақ ақылмен кооперативке бірігіңдер, пайдасы мол деп үгіттеу нәтиже бермейді. Осының бәрін ой елегінен өткізген облыс басшысы әр аудан қалаларда кооперация тақырыбын белгілеп, көшпелі семинарлар өткізді. Алдымен облыс әкімінің бастамасымен аймақтағы шаруаларды кәсіпке баулып, шаруашылыққа бейімдеу мақсатында оқыту семинар айлығы басталды. Аудан қалаларда ұйымдастырылып жатқан көшпелі семинарларда ауыл шаруашылық кооперативтерін құру, несиелеу және субсидиялау мәселелері қамтылды. Осыған байланысты Шымкенттегі Мәртөбе елді мекеніне қарасты
қаз агроном өндірістік жылжай кешені аумағында облыстық семинар өткізді. Оған аудан қала әкімдерімен, ауыл шаруашылығы басқармасының мамандары, шаруалармен шаруа қожалығы елері, ғылыми орталықтарымен қаржылық институттардың өкілдері қатысты. Семинардың мақсаты шаруалармен мемлекеттің арасындағы қарым-қатынасты нығайта отырып, ауыл шаруашылығының дамуына серпін беру, ұсақ шаруа қожалықтарының бірігуіне мүмкіндік жасап, сол арқылы өнім көлемін арттыру болып табылады. Мұнан кейін облыс әкімі ет-сүт бағытында Қазығұрт пен Арыс және Сарыағаш ауданында құс шаруашылығы бойынша Ордабасы мен Төлебиде, балық шаруашылығы аясында Шардара мен Түлкібаста, қарқынды бау шаруашылығы шеңберінде Сайрамның шаруашылық өкілдерімен семинарлар ұйымдастырып, ортақ іске мұрындық болуға шақырды. Сонымен бірге шаруаларға мемлекет тарапынан жасалып жатқан қолдаулардың реті түсіндіріліп, кооперативті құрудың тәртібі, беріліп жатқан субсидиялар мен несиелер жайлы кеңінен мағлұматтар берілді. Нәтиже қандай? Тағы да цифрларды сөйлетсек, облыста агроөнеркәсіп кешенін дамыту бағдарламасының талаптарына сәйкес 158 кооператив ашылды. Жоспар 75 бірлік болатын. Бұл тұрғыда өңіріміз республикада тағы да алдыңғы қатардан көрінді. Кооперация деген менің ойым бұл үлкен жаңағы бизнесмендерге арналған нәрсе емес. Бұл ауылдағы шағын, мысалы 5 гектар жері бар, 10 гектар жері бар. Сондай адамдарды кооперацияның өзінің бірінші мақсаты 20 адамнан тұру керек. Солар мысалы жақсы-жақсы сиырларды алып, оларға жеңілдік өте көп, шағын болғаннан кейін. Оларға жеңілдік, сиыр алсаң жартысын төлеп береді. Сиырдың сүтін сақтайтын танк алсаң оның жартысын төлеп береді. Техника алсаң жартысын. Содан кейін барып жаңағы кредиттер 6%-мен кредит береді. Енді олар сүтін енді шағын болғаннан кейін үлкен завод салып олар өңдей алмайды ғой. Біз осыларға біз уже қолын күшін береміз. Біз олардан мысалы алдын ала келісуімізге болады. Міне сен мынанша сүт өңде, біз сенен сатып аламыз. Сонда ол шағын кәсіпорындар қорықпайды. Мен қаяққа өткіземін, кімге апарамын деп. Қазіргі мынау рынок кезінде ең басты мәселе өңдеу емес, оны сату ғой. Сол үшін біз қазір бір жағы сол кооперацияны да қолдайық деп үлкендеу завод салып жатқанымыз да сол. Аймақта газдандыру жұмысының ауқымы да артқан. Соңғы 8 жылда өңірде 844 елді мекеннің 300-і табиғи газбен қамтамасыз етілді. Осылайша облыс халқының 61,8% көгілдір отынға қол жеткізіп отыр. Мұнан бөлек жыл соңына дейін 100 мыңға жуық жергілікті тұрғын табиғи газға қол жеткізетін болады. Ол үшін облыстық бюджеттен 14,1 миллиард теңге қаржы қаралып, оған 86 нысан құрылысы мен 89 жобалық сметалық құжаттама әзірленуде. Сондай-ақ осы жылы Газли-Шымкент магистралды газ құбыры бойынан Қазығұрт ауданына Шанақ автоматтандырылған газ тарту стансасы және Шардара ауданына номері 18-ші Шардара магистралды құбырының құрылыстары жүргізілуде. Нысандарды 2018 жылдың аяғында пайдалануға беру жоспарланған. Бұл өз кезегінде аталған аудандарды 100% газдандыруға жол ашады деген сөз. Баршаға белгілі, бала туу көрсеткіші жағынан біздің өңір алғашқы орында. Ал халық санының артуы дегеніміз жаңа білім ошақтары мен тұрғын үйлер қажет дегенді білдіреді. Оңтүстік Қазақстан облысында жыл соңына дейін 6000 пәтер пайдалануға берілмек. Бұл 116 көпқабатты үй деген сөз. Еліміздің ең өзекті мәселесі баспана екенін ескерсек, 6000 отбасының арманы орындалып, жаңа баспанаға қол жеткізетін күн алыс емес. Ал жалпы өңірде 263 тұрғын үйдің құрылысы жүргізілуде. Мемлекеттік бюджеттен 108 үйдің құрылысы жүріп жатса, оның 61-і жыл соңына дейін тапсырылмақ. Ұлттық компаниялар салып жатқан 45 үйдің құрылысы да бітуге таяу. Ал қалған 147 үйдің құрылысы 2018 жылға өтпелі болмақ.
2017 жылдың 8 айының қорытындысы бойынша 400,2 мың шаршы метр тұрғын үй, яғни 3783 пәтер пайдалануға берілді. Тұрғын үй құрылысы өткен жылдың осы мерзіммен салыстырғанда 124% ұлғайып отыр. Экономикалық дағдарысқа қарамай облыста құрылыс қарқыны тоқтамай, керісінше жанданып жатқаны да көңіл семіртеді. Сондай-ақ, Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы аясында облыста 32 мектептің құрылысы басталса, оның 16-сы биыл пайдалануға берілді. Тағы 3-ші жыл соңына дейін тапсырылса, қалған 13 білім ошағының құрылысы келесі жылға өтпелі. Мұнымен қатар республикалық және облыстық бюджет есебінен 43 мектеп, 3 колледж және 1 мектеп-интернаттың құрылысы қолға алынған. Денсаулық сақтау саласы бойынша да жаңа ғимараттар ел игілігіне беріліп жатыр. Атап айтқанда 38 нысанды құрылыс қарқын алған. Жыл соңына дейін пайдалануға беру негізгі жоспарда. 4 емхананың құрылысы 2018 жылға өтпелі болып отыр. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың 5 институционалдық реформаны іске асыру жөніндегі 100 нақты қадам ұлт жоспарын орындау барысында 2015 жылдың 1 шілдесінен өрлеу жобасы республиканың барлық өңірлерінде пилоттық негізде енгізілгені белгілі. Өрлеу жобасы бойынша шартты ақшалай көмек күнкөріс деңгейінің 60%-нан төмен тұратын аз қамтамасыз етілген азаматтарына жұмыспен қамтудың белсенді шараларына қатысқан жағдайда және олар мен әлеуметтік келісім бойынша тиісті арнайы қаржылар бөлінеді. Экономикасы қарқынды дамып келе жатқан оңтүстік Қазақстан облысында да шартты ақшалай көмек алдымен Төле би, Сарыағаш аудандары мен Арыс қаласында пилоттық жоба ретінде басталып, қазір барлық аудандарда іске асырыла бастады. Нәтиже қандай? Жобаның шарапатын облыста 18277 отбасы көріп, 6 миллиард теңге көлемінде әлеуметтік көмек алды. Нәтижесінде еңбекке жарамды 21 мың азамат жұмыспен қамту шараларына қатысып, 18 мың адам тұрақты жұмыспен қамтылды. Облыста қолайлы бизнес климатты қалыптастыру және кәсіпкерлік бастамаларды іске асыру үшін барынша жағдайлар жасалған. Биыл жұмыс істеп тұрған шағын және орта кәсіпкерлік субъектілерінің саны 176,586 бірлікке жетіп, өткен жылмен салыстырғанда өсім 105%-ді құрады. Осы көрсетілген цифрлардың өзі облыста мемлекеттік бағдарламалардың қарқынды іске асып жатқанын көрсетсе керек. Облысқа Жансейіт Түймебаев әкім болып тағайындалған соң қолға алған ерекше жобалардың бірі шатқал бағдарламасы. Ол саябағы аз Шымкентте өріс қуалаған малдан басқаға пайдасы аз шатқалдарды тізімге алып, халықтың демалыс аймағына айналдырудың іс шарасын қыс ортасындай-ақ бастап кетті. Халыққа керек дүниеден ешкім сырт қалмады. Облыс әкімінің жақсы идеясын ел қолдап, ортақ іске жұмыла кірісті. Жауапкершілікке алынған шатқалдардың жалпы көлемі 226 гектарды құрайды. Көгалдандыру ісінің 1 кезеңінде ағаш егіліп, тамшылатып суару әдісі орнатылды. Абаттандыру жұмыстарының 2 кезеңінде жауапты мекемелер шатқалдарға жол салып, жарақтандыру ісімен айналысты. 3 кезеңінде демалыс орындары мен балалар ойын алаңдарының құрылысын жүргізу жоспарланған. Облыс әкімінің бастамасына үн қосып отырған ауыл азаматтары да баршылық. Солардың бірі Қазығұрт ауданы Шарапқана елді мекенінде өмірге келген танымал заңгер, ел мерейін тасытқан меценат Бекет Тұрғараев. Азамат ел игілігіне жастар саябағын салып, онда қылқан жапырақты 1000 түп ағаш отырғызды. Облыс әкімінің бастамасына кәсіпкер ретінде қосқан үлесім болсын дейді Бекет Тұрғараулы. Жансейіт Қансейітұлы Түймебаев келгеннен жақсы бастама көтеріп, орман өсірейік, ағаш егейік, шатқал деген программаны ұсынды. Мынау жастар саябағын жасадық. Ол болашақ ұрпаққа арналған тірлік. Осы саябақта біздің ұрпақтарымыз өсіп, тамашалап, ну орман болады бұл. Сол орманда осылардың барлығыда бабаларымыз, аталарымыз жасаған екен деп еске алады.
Елбасының болашаққа бағдары рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласында аймағымызда туризмді дамытудың тура жолдарын анықтап берді. Көне заманнан тарих пен руханияттың орталығы аталған оңтүстік Қазақстанда республика бойынша тарихи мәдени ескерткіштердің 80-нен астам пайызы орналасқан. Сондықтан өлкемізде туризм индустриясын жан-жақты дамытуға барлық мүмкіндіктер бар. Бүгінгі күні үш басымдыққа көңіл аударылып отыр. Туристік инфрақұрылымды дамыту, оның ішінде серпінді жобаларды жүзеге асыру, қызмет көрсету сапасын арттыру, сондай-ақ өңірдің туристік әлеуетін насихаттау, жарнамалау. Облыста Қасқасу тау шаңғы шипажайы, Сарағаш жаңа шипажай қалашығы, Түркістан, Отырар тарихи-танымдық туризм кешені, Шардара жағажай туризмі дамытылатын болады. Нәтижесінде ішкі және сыртқы туризм көлемі артатын болады. Сонымен бірге облысымызда туризм индустриясының дамуына Қазақстанның қасиетті рухани құндылықтары, Қазақстанның киелі жерлерінің географиясы, мәдени географиялық белдеу жобалары үлкен үлесін қосқалы отыр. Нақты айтқанда, Хан Қорған, Сайрам, Ескі Шаһар, Шымкент, Күлтөбе, Көне Түркістан, Оқсыз арнайы бағыттамалары ашылған жағдайда көптеген жұмыс орындары ашылып, салық көбейіп, туристік сауда түрлері дамитын болады. Оңтүстік Қазақстан облысында алғаш рет 16 су қоймасы салынады. Сондай-ақ тасқын суға қарсы 70 нысанда инженерлік жұмыс іске асырылады. Осылайша 320 миллион текше метр топан су қабылдап, 17 мың гектар жерге су жеткізілмек. Зерделеу жұмыстары жыл сайын 2 миллиард текше метр судың ағып кететінін көрсетті. Осы мақсатта салынатын 16 су қоймасы ауыл шаруашылығының жаңа қарқынмен дамуына өз септігін тигізбек. Облыс әкімінің бастамасымен қолға алынған тағы бір ілкімді істік бірі 2017 жылы Түркістан түрк әлемінің мәдени астанасы болып аталды. Осыған орай бір жыл ішінде Түркістанда 40-қа жуық мәдени іс-шара ұйымдастырылды. Бұл жоба елбасының рухани жаңғыру мақаласымен тікелей үндесіп жатыр. Сондай-ақ оңтүстікте тәуелсіздіктің 25 жылдығына орай туған жерді түлету перзенттік парыз атты салтанатты кездесу өтті. Оған түрлі салада еңбек етіп жүрген 150-ден астам азамат қатысты. Мақсат тәуелсіздік тойында қастерлі оңтүстік төрінде меценаттар басын қосып, ортақ іске бірлесе кірісу. Өңірге дипломат әкім келгелі көрші елдермен қарым-қатынас жандана түсті. Мәселен, Өзбекстанмен қарым-қатынас жаңа деңгейге көтерілді. Ақпан айында елбасы тапсырмасына сәйкес трансшекаралық Өгем өзенінен суды бірге пайдалану мақсатында Өзбекстанмен келіссөздер жүргізіліп, ауыз суды бөліп алуға келісімдер жасалды. Мына Өзбекстан мемлекеті, шекаралас мемлекетті ағымдағы жылдың ақпан айында осы біздің оңтүстік Қазақстан облысының 700 мыңға жуық халқына былай су мен егістікті суару үшін сол Өгем транс шекаралық Өгем өзенінің суынан тең пайдалану аясында бұл келісім шартқа қол қойылып, биылғы жылы су тапшылығын көрген жоқ сол халық. Экономиканы дамыту аясында кәсіпкерлеріміз ол мемлекетті кездесуін өткізді. Әсіресе мынау екі елдің арасындағы шекараларыны былай халыққа тиімді болу үшін ашылуы бұл көңілден шығады. Бұл жаңағы айланба жол дейміз. Содан біздің Мақтарал ауданынан да шекараға өту үшін шекара бекеті ашылды. Оны елбасымыздың өзі әрине көріп, қуанып, екі елдің арасындағы ынтымақтастықты тағы айтып өткен болатын. Ол мемлекеттен де біздің оңтүстік Қазақстан облысына мамыр айында инвестициялық форум өтті. Бұл форумда өзбекстандық кәсіпкерлер өздерінің тауарларымен, өздерінің өндіріп шығарған заттарымен келіп, біздің оңтүстік Қазақстан облысының кәсіпкерлерімен тығыз байланыста жұмыс атқару аясында тағы бір келісім шартқа қол қойған болатын.
оңтүстік Қазақстан облысында соңғы бір жылда ұстаздар, дәрігерлер және коммуналдық шаруашылықтың мамандары мен журналистер, яғни 300-ге жуық сала мамандары озық технологияны меңгеру мақсатында Түркия мемлекеті мен оңтүстік Кореяға барып тәжірибе алмасып қайтты. Бір елмен екінші елді байланыстырудағы өзінің жаңа қарым-қатынасын осы облысымызға келгенде де осы бір үрдісті алып келді. Түрлі саладағы мамандар, мәселен, мынау аққалат абзал жандар болсын, ұстаздар, мысалы, мұғалімдер болсын, және де өзге де салалардың мамандарын, мысалы, әкімшілік структурадағы мамандардың барлығын осы Түркияға жіберіп, сол жақтағы технологиясымен таныссын, сол жақтағы озық үлгідегі жалпы жұмысты көрсін, тәжірибе алмасын деп осы мамандықтар иелерін сонда жіберіп, жаңағы бір тәжірибе алмасуға үлкен бір мұрындық болды. Иә, бір топ журналистер екі бағытта мынау Стамбул қаласына барды, сол үлкен телеарналардың жұмысымен таныстық онда бар. Қорыта айтқанда, республикадағы халық саны ең көп өңір, қазақылықтың қаймағы бұзылмаған өлке, оңтүстік Қазақстан облысы уақыт ағымымен бірге серпінді түрде дамып келеді. Бұл ең алдымен халқымыздың ынтымақ бірлігінің және елбасының көреген көшбасшылығының нәтижесі екені анық.